Еш қашан сол бала күннен мінез жаңағы жүрегімде ә... сөз жасырмаймын ақты ақ қараны қара бірді бір екіні екі деймін ә, мынау ә... қазағымның басында қазір өте ауыр қал мына азғантай аз ғана билеуші қанышер ұрғары, коррупционер бюрократ ұлт сатқындары ғана майрағайда тайрағай болып және олардың қолшоқпарлары бақытты байшатты өмір сүргенмен қалың елім қазағым қиыншылықта кредитте жоқшылықта әділетсіздікте өмір сүріп жатыр бас көтерген азаматтардың барлығы міне сотталып жатыр міне мен өзім елден де сол солардың тепкісінен кеттім Жаңа махамбеттің өлеңі бар ғой ау қызғыш қыз, қызғыш қыз. қыз, қыз. Ө, сені көлден Ө, сені көлден кетірген лашын құстың тепкіні мені көлден кетірген хан жәңгірдің екпіні деп махамбеттің жаңағы өлеңі бар ғой ау қызғыш құс қызғыш құс деп гуглден іздеңіздерші біреулеріңіз осында салыңыздаршы мен то, соған қарап оқып берейін шынында да сол ау қызғыш құс қызғыш құс сені көлден кетірген лашын құстың тепкіні мені елден кетірген хан жәңбірдің екпіні дегендей сол ұлтым деп қазағым деп тау келсе сүзіп тас келсе шайнап ұстаған жерде қолым тістеген жерде тісім қалғанша күрестім 19 тоғызыншы тұтқында жылы тұтқындалдым он тоғызыншы жылы жарым жыл үй түрмеде болдым 15-20 мәрте сот болды содан 2019-дың наурыздың оны күні тұтқындалды міне наурыздың оны күні 2019-дың он 15 августтың алматыға қарулы әскерімен, қарулы жасақпен алып келді 2019 мың он 16 жылы августтың күні алматыда сот болды түнгі сағат он бір дейін одан ә, келісімге келіп шықтым батыстың американың еуропаның біріккен ұлттар ұйымының қысым салуымен назарбаев тоқаев амал жоғынан жеті жылға соттап жеті жыл саяси ұйымдарды басқармайсың деп шығарды пробациялық шектеуге қойып қолды 2019 мың он тоғыз декабрьдің отыз біріне дейін 31- бірінші декабрьде пробациялық бақылау аяқтады дегенде тарс еткізіп қағазды алып жарияладым дағы ал міне саған дедім де екі мың жиырма январьдың бірінші күні ата жұртқа келіп мен аудармашымын мен еден жуушымын мен көлік жүргізушімін деп жұмысты қайта бастадым 2020да қайтадан екі қылмыстық іс қозғалды ана он тоғызыншы жылға қылмыстық іс бөлек сонда тағы да жүз жетпіс төртінші бап ұлт қоздыру деген қытай мен қазақтың араздығын қоздырып қойыппын бір сосын заңсыз иелену деп ана сатқындар біздің ютуб каналды алып алды деп осы ютуб каналға таласып біздің қолдан алып алмақшы ғой өзінше ютуб каналды алып алса серікжанның тілін алып алған болмайды ғой бір канал тағы сөйлей беремін ғой сөйтіп оттап жаңағы одан ең соңында оны да қоймай қойдық сотына да бардық бәленбай сот болды әкімшілік сотты айтпайықшы ол әшейін бізге бір шәй ішкен сияқты әңгіме болып қалды содан бүкіл қудалауға түстік ең соңында қайттік өлтіреміз деді сен өліп бала шағаң қайтесің бала өліп сен тірі қайтесің біз ақыры сен ұстай алмайды екенбіз соттай алмайды екенбіз сені соттасақ еуропа мен америка жаңағы араша түседі екен соттамаса қытай қысады екен енді сені өлтіргеннен басқа амал қалмады бір камаз келіп сенің ана ниссан альмераңды мыжып кетсе шелпек қылып кетсе қайтеміз деп ашық қоқан жасады дәл сол кезде дулат ағаәділді өлтірді дәл сол кезде мен түнде сағат бірде сөйлескенде таңғы сағат бесте қуандық шамақай ағамды досымды өлтірді дулат ағаділдің ұлын өлтірді енді маған сөйтіп ашық қоқанлоққы жасағанда менің мен кетем деген жоқпын міне құдай тұр ата жұрттың азаматтарынан сұраңдар мен кетем деген жоқпын түсіме де кірген жоқ ә, түсіме кірсе мен бала шағама американың визасын алып қоятын едім ә, Со заманда міне қанша уақытқа созылып кетті әрең шешілді дегендей ал міне мен кетем деген жоқпын ол заманда сонда ата жұрт құпия жиын ашып, менің сыртымда мен жоқ құпия жиын ашып бекзат бар ата жұрттың басқа азаматтары бар маған біз осындай шешімге келдік секе кетесің сені өлтіреді сені өлтірсе сені құртса мынау біз бассыз қаламыз сені өлтірсе сені құртса қазақ жаңағы бассыз қалады қазақтың жаңағы шаңырағы ортасына түседі шаңырағы шайқалады қабырғасы сынады сен тірі қал сен тірі жүріп жұмыс істе деді сосын сол ата ортақ шешімімен ортақ сол азаматтардың пәтуасыменен иджмасыменен солардың қабылдаған шешімімен ендіше сендер солай десеңдер мен кетейін деп сол ата жұрттың шешімімен шетелге кетуге мәжбүр болдым енді көп адам айтады елге келмейсің ба дейді ал елге келмейсің ба дулат ағадыл елдің ішінде күресті дулаттың қасында болдың ба дулатты өлтірді тірі қалтыралдың ба дулаттың ұлын өлтірді тірі қалтыралдың алдың ба тепкілеп тұрып көміп қара жердің қойнына салдың жаназасына да бара алмай тымпиып отырған сұмырай сен маған айтасың елге келмейсің ба деп арон атабекті соттады 15 жылдың алдында қайда болдың қорғай алдың ба арон атабекті өлтірді түрмеден шығарып тарғапы. америкада жатып шырылдадым шетелді емдетейік әй онлайн консультация жасайықшы менімен тіпті сөйлестірмей қойды сонда біреуің барып ей аронды неғып серікжанмен сөйлестірмейсің деп біреуің бірдеңе айта алдың ба енді келіп маған елге қайт дейді дулат құсап өлейін ба жоқ арон құсап өлейін ба жоқ дулаттың ұлы құсап өлейін ба әне кеше бес екі жігітті соттап жіберді марғұлан боранбай мен данат намазбай намазбайды ал қайсың араша түс алдың міне қайсың ара анау салтанат құсманды жіберді сегіз жылға соттап қайсың араша түс алдың соның бәріне біз араша түсіп біз жанталасып жүрміз міне сондықтан елге келмейсің ба елге барайын соттап жіберсін сосын не істейсің мәз болып ә, серікжанның намысына тиіп елге кел елге кел деп айтып жүріп елге келтіріп соттаттым деп бір джип мінерсің ал мақұл бір коттедж аларсың мақұл қымбат коттедж серікжанды өстіп намысына тиіп жүріп елге келдім деп сондықтан мен шетелде жүріп халқыма қазағыма идеологиялық үгіт насихат жүргізіп көзін ашып мына қазақтың қылтиып шыға келген мықтысының бәрін өлтірді алтынбек сәрсенбайды өлтіргенде қорғай алдың ба артынан ілес алдың ба заманбек нұрқаділді өлтіргенде қорғай алдың ба артынан ілес алдың ба міне сол ұйқыда жатқан тек азғантай санаулы тұлғасы шығады оны барады не өлтіреді не түрмеге қамайды сол құл болып кеткен туыстаған ұстаған артынан ілес алмайтын күрескерінің артынан лес алмайтын кеше кенесары ұлт азаттық күресін бастағанда сол өзінің құдай жіберген әміршісіне жошыдан келе жатқан кенесары соңғы әміршіміздің соңғы ханымыздың өзіне соңғы патшамыздың өзіне ұлын әскерлікке қимаған қазақ малын салыққа қимаған қазақ сол кенесарыға әскерлікке бермеген ұлыңды орыс өлтірді кенесарыға салыққа төлемеген малыңды орыс тартып алды сол құлдықта әлі келе жатырмыз міне ең қарапайым мына қазақтың топастығы соншалық кеше лексия сөйледім кенесарының қарғысы деген хан кененің қарғысы деген лекция сөйледім Қан кененің қарғысы соны көрген қазақтың саны әрен жиырма ақ болып отыр ал анау қайрат нұртас туралы сөйлеп едім оны көрген қазақ 151 елу бірдеме мың болып кетіпті 151 елу бірдеме ана жұрт қазақ хүймендр айтыс қазақ деген каналда бұрынғы қанымда қазақ деген каналда ода көрген адам жүз мыңға таяпты анау екінші бір каналда ода жүз мыңға таяпты менікінде жүз бірдеме мың болыпты жарты миллион қазақ көріп қойыпты қайрат нұртас туралы сөйлегенімді қайрат Нұртас 10 жылға соттаймын деп лексия сөйлеген ал хан қарғысы дегенді 22 екі қазақ көріп отыр осыдан ақ да біздің халқымыздың сапасын көрейік біздің қазаққа хан кене тіріліп келсе де ермейді қазіргі қазақ қазіргі қазаққа кенесары хан тіріліп кеп, немесе көктен сол атыменен түсіп келіп жаңағы мен хан қайтадан дүниеге келдім деп жошы тіріліп келіп тіпті шыңғысхан тіріліп келіп кешегі Ателла тіріліп келіп менің қабанбай бабам тіріліп келіп абылай хан тіріліп келіп әй қазақ мен қабанбаймын мен тірі абылаймын ер десе де бұл қазақ ермейді ана жақтан қайрат нұртас бе, көз өйін, қара көзйнегін киіп қалдым күйіп қалдым сен мені тастап кеткенде маңқам ағып жылап қалдым менің маңқам бір километр болып ағып қалды мен сені сүйемін бір километр маңқама қарасаң болды ғой менің саған деген махаббатым деп жыласа ана қазақ абылайханыңа да қабанбайыңа да жошыңа да кенесарыңа да қарамай сол қайрат нұртастың бір километр маңқасының артынан ілесіп кетеді міне қазіргі қазақтың сапасы міне қазіргі қазақтың идеологиялық деңгейі біздің категориямыз осыншалықта болып тұр неге біз әлі құлдықтан арылмаймыз неге біз жоқшылықта өмір сүреміз неге біздің халқымыз әлі орыс құлдықтан арылмайды неге мынау совет сасыған сасық шалдар әлі билікте отыр неге ұлтқа қарсы айдос сарым қазаққа қарсы сөйлейді және бір қазақ оған ешқандай ештеңе айта алмайды неге біздің халқымыз осыншама құдай тағала бере салғанұла аңғайыр даладағы кең жерде жасап екі сиыр жайлатын екі қарыс жер жоқ Өл, өлген өлігіңе көрлік жерді де сатып аласың неге бүкіл қазақ соншама ырғын мұнай газ алтын күміс уран титанның үстінде отырып халқымыз аш жалаңаш кедей кредитке байланып отырмыз неге біз ыл, тура ылқып шылқып ішсең алдыңда ішпесең артыңда ана арабтар құсап дубай құсап өмір сүретін қазақ дүниенің ең сорлы кедей болып жүрміз ұлдарымыз гастербайтер бүкіл кореяда шошқа сойып жапонияда егін егіп жүр неге біз сондай болып жүрміз міне осының барлығы біздің саяси сауатсыздығымыздан егер біз сауатты қалық болғанда мына совет сасыған сасық шалдарды мына халықтың қанын кеспей соры деп 30 жыл отырғызып қоймас едік егер біз саяси сауатты болғанда осындай бейшара күнде қалмас едік міне менің айтайын деген сөзім осы